Ораза бұл исламның 5 тірегінің 4-ші тірегі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям ислам 5 тіректің үстіне құрылған деп, олардың ішінде Рамазанда ораза ұстауды атап кетті. Әрі Рамазанда ораза ұстау әрбір балиғатқа толған, ақылы түзу және ораза ұстай алатын мұсылманға парыз болып табылады. Рамазан айының кіргені жаңа айды көзбен немесе қазіргі заманның құралдары арқылы көрумен бекітіледі. Ал егер жаңа айды көру мүмкін болмаған болса, онда ол Шағбан айының күндерін 30 күнге жеткізу арқылы бекітіледі. Әр осы мәселеде астрономиялық есептерге мән берілмейді. Ораза ұстаудың ниетін түннен бастап бекіту керек. Әр егер оразаны түгел бір ай бойы үзбей ұстауға еш нәрсе кедергі болмаса, онда Рамазанның басында соңына дейін ораза ұстауға деген бір ниетте жеткілікті болады. Ал егер Рамазан айының ішінде ораза ұстау күндері белгілі себептерге байланысты үзілсе, онда үзілістен кейін оны жалғастыруда ниетті жаңадан жасау керек болады. Әр ораза таңның шынайы кіруінен бастап күн батқанға дейін оразаны бұзатын нәрселерден тыйылуды парыз етеді. Ал кім әлі таң кірмеді деген оймен немесе күн батып қойды деген оймен қателесіп тамақ жеген болса, сосын оған қателескені айқын болған болса да, оның оразасы жарамды болып есептеледі. Өйткені Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям: «Аллах менің үмметіме олардың қателесіп, ұмытып және мәжбүрленіп істегендерін кешірді» деген.